Оралда белгісіз біреулер автокөліктерді өртеп жіберген. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше оқиға Мұхит көшесі бойындағы 5 қабатты үй маңында орын алған. Toyota Corolla автокөлігінің салоны мен артқы бөлігі және газель өртенген. Жалынды сөндіруге 7 адам, 1 техника жұмылдырылды. Зардап шеккендер жоқ. Өрттің шығу себептері кінәлі адамдар келтірілген шығын анықталу үстінде. Бейнекамераның көмегімен күдіктілер іздестіріліп жатыр.